Ақтөбеде таңғы сағат 7-лер шамасында көп қабатты үйден өрт шығып, шатырының түгі қалмай жанып кетті. От электр қалқаншасындағы ақаулықтан тұтанған. Абырой болғанда адамдар аман. Көк жалын бірнеше сағаттан соң ғана ауыздықталды. Өрт сөндірушілер суды алыс ауданнан тасуға мәжбүр болған. Себебі таңда дәл осы шағын ауданда құбыр жарылып, су беру тоқтатылған. Ал үйдің шатыры жақында ғана толық жөндеуден өткен екен. Үйдің шатыры терможаңғырту бағдарламасы аясында ақпан айында жөнделген еді. Оған 8 миллион 500 мың теңге қаражат жұмсалды. Енді қайта қалпына келтіруге тура келеді. Бәрінен бұрын тұрғындарға қиын болды.